сәлеметсіздер, мен бүгін сіздерге осындай түйенің төлік жолын көрсететін боламын. Ол үшін неке мынандай лекаланы шығартып аласыздар, ачтерге немесе атреке тұтас қылып шығартқан жөн. Мен мына жерде атреке шығартып алған болатынмын. Міне түйенің лекаласы осындай болып шығады. Мына дене бөлігінен екеу шығарасыздар, мынандай бас бөлігінен екеу қиып аласыздар. Мына бізде бас бөлігіне келетін қиындымыз мынау бізде астыңғы табанына кетеді. Мына бізде төрт үштік құлақтар болады. Енді бастап тігіп көрсетейін сіздерге. Ол үшін әуелі біз түйенің мына бір екі шетін тігіп аламыз, құлақтарын тігіп аламыз. Құлақтарынан бастап тігейік. Матаны төмен қаратып кесіп аласыздар құлақтың өзін. Көрдіңіздер ма? Мынандай қып құлақты қойып сызып аласыздар да, мына жерден шетінен 1 см тігіске қалдырып отырыңыздар. Екіншісінде дәл солай тігіп аласыздар. Мынандай ауыз жақтарын ашық қалдырасыздар. Енді не істейміз, айналдырып аламыз. Айналдырып алыңыздар. Шетін артын кесіп те жүруге болады осылай. Артық мен алдым ғой. Дәл осы кішірейтіп кесе салыңыздар. Мынандай шүкір затпен шығарып алыңыздар. Құлақтарының ішіне синтепон салмай ақ қойыңыздар. Дәл осылай екі құлағын тігіп алдық. Ол бізде мына жерде тұратын болады. Екі құлағы енді біз бас жағын тігіп аламыз. Ол үшін әуелі бас жағына тігіледі бізде алдыңғы жағына. Соны тігіп алуымыз керек. Ол үшін бізде тігі осылай жоғарыдан төмен қарай қарап тұру керек. Ол үшін осы бас бөлігі бізде осындай болып тұрады. Лекалада сол бізде мынандай қайтадан көрсетеміз. Бізде мынау бас бөлігіне тігіледі, осындай біреу болып тұрады. Сіздер оны матаны екі бүктеп осылай қиып аласыздар. Лекаладан қиып алған кезде осылай бір ақ жағы ғана болады, бас жағының астына үстіне кетеді. Соны осылай матаны екі бүктеп бір жағын ғана қойып кесіп аласыздар. Сонда мынандай екеу болып шығады ғой, ортасы тұтас болып түсу керек. Ол бізден ана жаңағы бас жағына келеді. Мен бас бөлігі деп жазып қойғанмын, соған мән бересіздер. Мынау астыңғы жағынан бастап қойып тігесіздер. Үстіңгі жағынан емес, астыңғы жағынан қойып тігіңіздер. Сонда тура шығатын болады. Мына жерінің өзін дәлме дәл қойып тігіңіздер, жарай ма? Дәл қойып бір біріне беттестіріп инемен түйреп алыңыздар. Дәл осылай айналдырып тігіп шығасыздар. Дәл осылай тігіп аласыздар. Мына жердегі тігіске қалдырған 0,5 мм тігіспен аласыздар, немесе 1 сантиметр сызылып тұр ғой, тура соның тігістің бойымен тігесіздер. Міне тігіп алдық бір бөлігін, бір жағын. Осындай болып шықты. Ал бізде алдыңғы жағы болады түйенің. Енді біз дәл осының екінші басын тігіп аламыз. Міне мына бізде екінші басы, жаңа айтып өткенімдей, астыңғы жағынан бастап
жоғары қарай тігеміз. Түйіріп алыңыздар бұнында жаңағы. Мен көрсеткендей. Енемен түгел түйіріп шығыңыздар. Екінші жағында дәл осылай түйіріп аласыздар да. Астыңғы жағынан тігіп шығасыздар. Мынау тігістің бойымен тігіп шығыңыздар. Сызықтың бойымен. Түйенің басы сондай болып шығады. Алты мынау екі жаны дәл осылай болады. Енді не істейміз бұны теріс айналдырамыз да, біз не істейміз? Мына жерлер тартып тұр ғой бізде. Бұл айналып келгендіктен ол солай тартып тұрады, сондықтан біз оған не істейміз? Мыналарды түгел тікіске жеткізбей шетінен осылай кесіп шығамыз былай. Барлығын кесіп шығыңыздар, осылай жарай ма? Енді осыны ашып көріңіз. Енді біз не істейміз? Енді біз дене бөлігін тігіп аламыз. Бізге мына бөлік тігілді. Мынаны екеу қып шығарасыздар деп айттым жаңа, иә? Матаны екі бүктеп қоясыздар да, осыны бір басып аласыздар. Бұлай ашқан кезде мынандай екінші жақта шығу керек. Соны сіздер мына жерге тігесіздер. Ол бөлік осы осы жерінен келеді. Енді біз астыңғы бөлігін тігіп аламыз. Бізде басы мен құлағы дайын. Енді мынау дене бөлігіндегі мына бөлікті тігіп аламыз. Не мынаны? Мынаны да қараңыз, матаны екіге бүктеп аласыздар да. Неге? Осылай тұрған матаны аласыздар да, екіге бүктеп. Мынаны басып аласыздар. Шетіне 1 сантиметрдей тікіске, 0,5 немесе 0,5 миллиметрдей тікіске беріп сызып аласыздар. Мынау астыңғы бөлік мына жерге келеді. Қалай десеңіздер, қазір көрсетемін. Не мынадан тігілгеннен ол осылай айналып тігіліп отырады. Табан бөлігі болады бізде. Түйе бүйтіп ішіне қалапай бір салған кезде төгіп тұру керек. Сол үшін осындай бөліктер салынады. Мына осы астыңғы бөлік, мына кішірегі бастың бөлігі болып есептеледі, мына табан бөлігі. Енді осыны не істейміз? Мынаған тура мына жерін түгін осылай төмен қаратасыздар. Бізде түйенің түгі түгел төмен қарап тұр, қарасаңыздар. Екі дененің де түгін төмен қаратасыздар. Мына жердегі қосылатын мына бөлшекте түгі төмен қарайды. Дәл осыны мына жерге тігеміз. Мына жақ бөлігіне тігейік. Тура мына тұстан маған келтіріп, мына мойын бөлігіне, мойынның астына тура дәл келтіріп алыңыздар, жарай ма? Түйіріп аламыз тағы да. Түйіріп отырыңыздар, түйірмей ол тігілмейді. Түйіру керек. Түгел айналдырап түйіріп шығыңыздар, енемен. Бір көріп алсаңыздар болды, оңай. Енді бұл түйенің тігілу жолы еш жерде жоқ. Мен осыны лекаласын шығарып сіздерге үйретіп отырмын. Алдағы уақытта сіздерге бұдан да басқа түйенің түрін көрсетемін. Дәл осыны көрмеге апарсаңыздар болады, осы түйені немесе шашу тойларға шашу ретінде апарсаңыздар болады. Бұған қоржын тіксеңіздер, соның ішіне тәртіп әттілеріңізді салып сыйға берсеңіздер де болады. Өте тамаша болады. Бұдан үлкен размерін шығарамын алдағы уақытта, Алла қаласа. Әзірше осындай шығарып қойдым. Неке? Түгел осылай түйіріп шығасыздар. Табаны болады бұл бізде. Түйе сонда тік тұрады, ол құламай. Табанның өзімен. Не енді біз мына жерден бастап тігеміз. Тікіске 1 сантиметр бердік қой, мына сызықтың бойымен мына тік
кеп сызықтың бойымен тіктіп шығыңыздар. Тігіп алдық. Табаны осылай болып шығады бізде, қараңыздар. Енді біз не істейміз? Мына тіккен жерлерді тағы да тіксіге жеткізбей кесіп шығыңыздар, жарай ма? Тартып кетпес үшін бұл тағы жаңа айтып өттім сіздерге. Міне, мына жағын түгел осылай кесіп алдық, тігіске жеткізбей. Ол бізге мынау сыртын айналдырған кезде мынау бұрылыстары тартып кетпеу керек, тігістер сол үшін. Енді біз не істейміз? Дәл солай мынау екінші денесін тігіп аламыз түйенің. Екінші дене бөлігін тігеміз ол үшін. Мына жерін тура мына мойын жағын тура мына тігіске әкеліп, матамызға әкеліп бірдей қып беттестіріп аласыздар. Осылай тұрғанда бірдей болу керек қой. Осылай қойып міне тұп тура бірдей қып қойыңыздар. Дәл осылай міне жақындатып тұрып көрсетейін. Енді сол жерден дәл сол жерден инемен түйреп алыңыздар. Барлығын инемен түйреп отырыңыздар. Мына жерден дәл осы екі ортадан біз тікпе қалдырамыз. Ол жерден біз қалапай бір салатын жерді осылай белгілеп, дәл осылай қалапай бір салатын жерді белгілеп тастап кетіңіздер. Шамамен осындай сызық сызбаңызда бір жағынан дәл осы жерді тікпе қалдырасыз. Ал мынау бізде дәл осы мойынға тігіледі. Былайынан келіп келтіріп тігіп отырып мына жері былайынан тұтас кетеді ғой тігіліп. Осы жерге бас жағына тігіледі осы. Ол үшін біз әуелі мынаны тігіп алайық, мына жерге дейін. Осы жерге дейін тігіп әкеліп ары қарай басын жалғайтын боламыз. Басы одан кейін бізде екі ортада құлағы жалғану керек. Мына жерде дәл осы әуелі осы бір жағын тігіп алайық, тек құлағы жалғанады қазір. Құлағын да салып кететін боламыз. Осы жерден тікпей қалдырамыз бізде. Бұл жер ашық болады, бұл жерден не істейміз біз? Қалапай бір саламыз ішіне, кете қоқ етпесе. Соны осы жерде тікпей қалдырыңыздар. Міне бір жанында тігіп алдық, екінші жағында. Денесінің екінші жағын тігіп алдық, енді шеттерін тағы да осылай қиып шығамыз, тігіске жеткізбей. Не осылай кесіп алдық, енді айналдырып көреміз қазір. Түйенің денесі бізде енді мына басын тігуіміз керек, құлағын тігуіміз керек. Ол үшін қайта айналдырып аламыз. Дәл осы тұсқа енді біз не істейміз? Құлағын тігіп кетеміз. Екі құлағын. Құлақтар бізде түгі төмен қарап тұрады. Дәл осылай екі шетіне тігіп аласыздар мынандай. Бір шетіне тігіп алдық, енді екінші мына жақ шетіне тігу керек құлақты. Былай артқа қарай, мойын жаққа қарай қаратасыздар. Алдыға емес былай, былай мойын жаққа. Өркешке қарай қаратасыздар ғой. Түгін төмен қаратып, мына жердегі сызықтың бойына қоясыздар өз. Сызық алдыңыздар ғой, 1 сантиметр қылып. Сол жерге қоясыздар дәлдеп.
енді бас бөлігін тігіп аламыз. Ол үшін біз тура мынау түйенің астыңғы жағы бар ғой, басының астыңғы жағы, мойын жағы, соны тура мына жерге дәлдеп келтіреміз алдыңғы жағына. Біздегі дәрмәтір келу керек осы екі жері. Дәл осы жерді де не істейсіздер, түйреп алыңыздар. Мойнының асты ғой мынау, соны түйреп алып былай тігіп шығасыздар өзін өзіне. Тігіп аламыз енді осы жерді. Тігіп алдық мына жері. Бұл жері бізде мына түйенің асты. Мына жерде екі құлағын тіктік мінекей. Түйенің басы сонда бізде осылай болып шығады ғой, тамағының асты міне тіккен жері. Енді қараңыздар, мына жер бізде тұтас тігіліп кету керек мына бөлік. Мынаған дейін бөлік. Енді соны тігіп аламыз. Оны тігу үшін әуелі былай міне бір жағын былай мына жерге дейін тұтастырып келесіздер ғой, мына бөлікті былай сызық бойымен тігіп өтесіздер. Түйреп алуға да болады, жаңа айтып өттім мен, түйреп алыңыздар деп. Жылжып кетеді десеңіздер осылай түйреп отырыңыздар. Енді бұлайынан тіп шығасыздар басқа дейін, көзінің тұсына дейін. Негізіне көрінбей жатса экранды жақындатып көріңіздер. Бұл YouTube-қа салынған видеода скорсын азайтып көре аласыздар, және экранды жақындатып көре аласыздар. Дәл осы жер тігілген жерін көрінбейді десеңіз. Бастың бір бөлігін тігіп алдық мынандай ұзыннан салынады ғой, білесіздер мына бөлік қой біздегі салынған. Осы бөлік бастың екі ортасына салынады. Енді мына жағында солай тігіп аласыздар. Келтіріп мына сызықтың бойымен тігіп аласыздар. Тігіп алдық, енді ашып көреміз мына жерде құлақты тік кетпеңіздер. Мынау екі құлақты тік кетпеу керек қой. Міне енді осылай бас жағын тігіп алдым мінекей. Мынау шет шеттерін түгел түкс түскен жерін бар, мысалы қиып жіберіңіздер. Енді мына жерін осылай шұтырғышы болып тігіліп шығады ғой. Енді осы екі ортаны қосасыздар мына жерді. Айналдырып былай қарай
енді айналдырып көреміз. Тұмсығы, алдыңғы жағы, екі құлағы осылай болып шығады. Мына жерге көзін тігетін байластыр, көзін белгілеп кетті. Енді біз не істейміз? Дәл осылай болып шықты, қараңыздар. Ішіне мына жерден біз жаңа ашық жер қалдырдық қой. Содан біз енді ішіне қалапайбір немесе синтепон тігіп шығамыз. Сонымен біздің түйеміз дайын болады. Видеоны соңына дейін көріп, лайк, комментарий қалдырып кетіңіздер. Алдағы уақытта екінші бөлімін салатын боламын.